Елімізде күріш бағасы қымбаттауы мүмкін. Бәсекелестікті қорғау агенттігі бұған егіс алқаптарының азаюы себеп деп отыр. Ал өндірістің төмендеуі сәйкесінше су тапшылығымен байланысты. Меншікті өндірістің төмендеуі және импорт үлесінің жылдар бойынша динамикада 4%-дан 12%-ға дейін ұлғайғанын байқадық. Сондай-ақ судың жетіспеушілігінен және шығындардың өсуіне байланысты егіс алқаптарының әдейі төмендеуі байқалады. Бұл ішкі баға өсімінің жоғары динамикасының басты себебі болды. Агенттік шұғыл шара қолданып, бағаның өсуін сәл тежедік деп отыр. Өзара сөз байланысып, күріш құнын қолдан көтергендері де жазаланған. Бірақ бұл аздық етуі мүмкін, өткені күріш бағасына тікелей әсер ететін негізгі факторлар сақталған. Атап айтсақ, өндіріс көлемінің төмендеуі, суармалы аумақта судың жетіспеушілігі, ауыл шаруашылығы техникасының ескіруі мен субсидияның уақытылы берілмеуі кері әсер еткен. Сондықтан монополияға қарсы орган ауыл шаруашылығы министрлігіне субсидиялар бөлу кезінде күрішті басым дақылдар тізіміне енгізуді ұсыныпты.